Баршаңызға қайырлы күн, миллионерші оқырмандар. Қалайсыздар? Үй іші, бала шаға барлығы аман есен бе? Бүгін ақшаға қатысты техниканы жасайтын боламыз. Бұл ақшалы бейсенбі деп аталады. Көбінесе бұл техниканы бейсенбі күні жасасаңыздар супер нәтиже береді. Бұл техника жарыңыздың табысын көбейту үшін жасалатын супер техника. Күйеуіңіздің немесе үйдегі әкеңіздің, ініңіздің, бауырларыңыздың табысын көбейткіңіз келсе, осы техниканы міндетті түрде жасап көруді кеңес беремін. Бұл техника өте қарапайым, оп-оңай жасалады. Жүрген жеріңізде мол ақша табуға мүмкіндік береді. Адам, жарыңыз, балаңыз, асыраушымыз, табыс табатын қамқоршымыз болғандықтан бұл техниканы ер азаматтарыңызға жасасаңыз болады. Ол үшін 50 теңгені ер адамның сол жақ аяқ киіміне, ұлтарақтың астына салып қойыңыз. Басқа тиындар болмайды, 100 теңге немесе 20 теңгелік болмайды. Осы 50 теңгені салғаныңыз абзал. Теңгені салғаннан кейін, бір күннен кейін осы 50 теңгені алып, өзіңіз әмияныңызға салып қоясыз. Және де сіз әрі қарайта нәтижесін көре бересіз. Бұл техника өте қарапайым, сондықтан да жасап көруге барлықтарыңызға кеңес беремін. Құрметті оқырмандар, осы өте оңай қарапайым техника сіздерге ұнаған болса, менің миллионер отбасым мол табыс әкеледі, менің миллионерім отбасына мол табыс әкеледі деп пікірге жаза кетіңіз.